Құрметті өнер сүйер халайық, 18 мамыр сағат 18:30-да Елубай Өмірзақов атындағы Қостанай облыстық филармониясында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Парасат орденінің иегері, дәстүрлі әнші, жыршы термеші Хатимолла Жәңгірұлы Бердіғалиевтің «Шырқал ән, төгіл дауыс» атты концертіне шақырамыз. Концерт Назымбек Молдахметов атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрінің сүйемелдеуімен өтеді. Оркестрдің жетекшісі Батырбек Байназаров. Концертке қатысатындар: Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония артистері, Құрмет орденінің иегері, Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрінің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Еркін Нұрымбетов, Ерен еңбегі үшін медалінің иегерлері Ернар Өмірәлі, Айбар Хайырханов. Концертте қазақ композиторларының шығармаларымен қатар дәстүрлі әндеріміз, жыр термелеріміз шырқалатын болады. Билеттер бойынша 8 71 42 90 23 65, 8 702 941 47 44 нөмірлеріне хабарласыңыздар.